Ұйықтар алдын мен сіздерге болған бір оқиға айтып берейін. Мен сондай мистический оқиғаларды жақсы көремін. Егер қорқатын болсаңыздар, лучше жатар алдын көрмей ақ қойыңыздар. Короче, 90 жылдары Нура Такака деген әнші болады ғой. Известный әнші, Кувейт елінде. Өлең айтатын группасы болады, концерттен концерт жаңадегі. Сөйтіп бір апта демалысқа шығады ғой, прям шаршап, бір апта командамен демалатын болады. И сол кезде үйінде демалып жатқан кезде телефон звондайды ғой, ол кезде домашний телефондар ғой. Бір неприятный голос дейді, әйелі звондап, қызымды тұрмысқа беріп жатқан едім, тойға шақырайын деген едім сізді, өтініш келсеңіз дейді. Сосын ол Нура айтады, что мен демалыстамын, мен бір апта демалам деген сияқты. Сосын 2 есе гонорар берем дейді ғой, 2 есе гонорар берем, пожалуйста, келіңізші деп. Сосын бұл командасына айтады да, группасына, сөйтіп олар ақшаны естіген кезде келіседі. Сонымен баратын болып шешеді, сонымен барады, сөйтсе бір айдалада бір түкпірде екен, жаңағыдегі бір адам тұрмайтын жақта екен. Сосын какой-то бір страх болады жүректерінде, онда да бірақ енді ана ақша өлтіртіп барады. Сөйтіп барғаннан кейін, барған соң звондаған әйел өзі күтіп алады, бет сүйісіп амандасқан кезде ана әйелдің беті таспен амандасқандай болады Нура. Сонымен особнякқа, үйіне қарса особняк, барлық жерде свет жағулы тұр. Сонымен бұларды бір бөлмеге апарады. Ана бөлмеге кірсе, бір ұзақ жылдар бойы адам кірмеген бөлме сияқты бір түрлі көрінеді бұларға. Сонымен бұларға айтады, демалып алыңдар, қазір той басталғанда шақырамыз, өлең айтасыңдар деп. Той басталады, адамдар бірінен соң бірі жиналып атады ана жерге, өте көп адам жинала бастайды ана жерге. И ана адамдар бұлар өлең айтқан кезде бір түрлі билей бастайды, бір ерсі билер билей бастайды. Өлең айтып жатқан кезде бұлардың группасында бір қыз талып қалады. Сосын Нура жүгіріп барып, ана қызға көмектесейін деп жатса, группасында бір бала көзі банка, в шоке, анау адамдарға билеп атқандарына қарап тұрады. Сосын Нура да неге қарап жатыр екен деп қарап қалса, аналардың аяғы ешкінің тұяғы екен. Сосын талып қалған қызды алып, бұлар жаңағыдегі демалатын бөлмеге апарады. Сол бөлмеде қыз есін жияды, талып қалған қыз. И в шоке болып тұр ғой, енді айтады ғой, көрдіңдер ме аяқтарын, кетейікші бұл жерден, қашайықшы депші. Сонымен группасында қыз айтады ғой, кетейікші бұл жерден тез-тез дейді ғой. Сол кезде Нура айтады, біз қазір қашып құтыламаймыз бұлардан. Өлеңді айта берейік, до конца өлең айта берейік, таң атсын, сосын көре жатармыз дейді ғой. Сонымен ешқандай қорқыныштарын білдірмей, концертін, өлеңін жалғастыра бастайды ғой. Сөйтіп өлең айтып жатып, өзі ішінен Нура Аллаға жалына бастады. Мұсылмандар ғой оларда. Аллахым, тезірек таң аттырыңызшы, мына жерде мені құтқарыңызшы. Егер сіз құтқарсаңыз, мен уәде берем, ешқашан өлең айтпаймын енді деп. Ешқандай концертке де шықпаймын, әншілігімді полный қоямын. Главное, мына жерден құтқарыңызшы деп жалына бастайды ғой. Сол кезде азан айтылады. Таң атады да, азан айтылады. Азан қалай айтылады? Ана адамдар біртіндеп жоқ болып қояды, ана жерде ешкім қалмайды ғой. Сонымен бұлар қашып шығып, алды артына қарамай қашып келе жатса, алдынан бір шал шығады. Сосын, не алып жүрсіңдер бұл айдалада деп сұрайды ғой ана шал. Сол кезде мына жерге концертке келген едік дейді ғой. Бұл жерде 100 жылдан бері ешкім тұрмайды ғой, бұл үйге 100 жыл болған дейді ғой. Арқаларына қараса, түндегі әдемі свет жанып тұрған особняк, ескі бір үй екен ғой. Сол кезде байғұстар түсінеді ғой, что жын шайтандар тойға шақырған. Сол уәдесінде тұрып, ешқашан содан кейін әншілігін қойып, өлең айтқан емес екен. Полностью әншіліктен кеткен екен.